Елде мұғалім тапшы, мектептерде бас аяғы 5000 педагог жетіспейді. Оның үстіне бұл көрсеткіш жылдан жылға артып барады. Ал педагогика саласында оқыған әрбір 5-ші түлек өз мамандығы бойынша жұмыс істемейді. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев республикалық педагогтер съезінде айтты. Президент мұғалімдердің 23%-ында ғана жоғары біліктілік санаты бар екендігіне тоқталып, мұндай ұстаздарды даярлауға айрықша мән берілетінін мәлімдеді. Енді оқыту ісінде тәжірибеге басымдық беріледі. Жаңа типтегі білім беру ұйымдарының болашақ басшылары магистр мамандардан жасақталады. Министрлік біліктілік талаптарын жиі өзгерту арқылы оқытушыларға қысым жасауды тоқтатуы керек. Ойына не келсе, соны істейтін шенеуніктердің жүгенсіздігіне тосқауыл қою қажет. Мұғалімдер тыныш, тұрақты және алаңсыз жұмыс істеуге құқылы. Педагог кадрлардың 60%-ға жуығы өңірлік жоғарғы оқу орындарында даярланады. Сондықтан өңірлер деңгейінде жас мұғалімдерді қолдаудың маңызы зор. Әкімдер педагогтерді даярлау және жұмысқа орналастыру үшін қолайлы жағдай жасау керек.